ютубқа влог болады. Всем hello! Біз өзіміздің квартирамызға келдік. Қазір обзор болады. Давай. Біз әлі өзімізді көрген жоқпыз. Вау, кухнясы күшті. Вау! Миленький. Кружкалар бар, шай ішеміз. Плита тұр, можно приготовить шығарып. Кофе тұр, кофемашина. Ого. Вот такой миленький столик для двоих. И вот такой зал милый. На коврик тоже. Вот мынау ашылады, потом жақыға болады. Мило. Так, постельное белье. Ең қызығы, зачем мы выбрали это? Это вот это. О май гад. Красиво. Красиво. Что? Классно. Бірақ күшті болып тұр, басымызда сияды ғой отырсақ. Прикольно. Первый раз на формат полызи. Біз остановкадан шықтық. Енді Горельникқа бармақшымыз, бірақ қазір сағат 6-дан асты, а Горельник сағат 8-де жабылады. Так что, көреміз. Диана анда қалып қойды. Мен өзім келе жатыр. Достар, біз Горельникқа жеттік. Үлгердік 8-ге дейін. Мынау эстетично болмайды ау. Лестницадан түсеміз, достар. Даночка, Даночка. Как тебе понравилось? Достар, біз... Ой, немене достар. Достар, біз үйге келдік, қатты шаршадық, аяғымыз прям ауырып тұр. Төсекті салып қойдық, еще үстінде бар. И қазір тамақ жейміз. Сосын Netflix'тен кино қараймыз. Біз Foodpoint деген бір магазинға кіріп, сразу дайын тамақ ала салдық. Бірінші суп, и ана жерде плов бар. И Диананың шалбары. Біз экипировкамызды алдық. Енді шымлаққа барамыз. Қазір билет аламыз. Ben, өте
Біз шаршадық. Я трендімізді жалғастырайық. Вид күшті. Біз жылынуға кірдік, шай ішеміз. Бір 2-3 сағат тек тұрдасың орта. Короче, даусын жоғалтып алып, алдында айтқанымдай. Осымен біздің блог бітеді. Всем пока, келесі көріскенше.